Ақмола облысында өткен жылы бюджет қаражатының 20 миллион теңгесі қолды болған. Бұл жұмыспен қамтудың жол картасы 2020. Өнімді жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту секілді бірнеше мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру үшін бөлінген қаржының бір бөлігі. Мемлекеттік кірістер департаменті бұл былықтарды тұрғындар шағымы негізінде анықтап, барлық іс бойынша тергеу жұмыстары толық аяқталған. Алайда кінәлі тұлғалар айыппұлмен ғана құтылып кеткен. Статья наказания за данный вид правонарушения. Заң бойынша мұндай қылмыс үшін 4 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Бірақ кінәлі азаматтар шығынды толық өтеуіне байланысты аталған істерге қатысты қылмыстық іс тоқтатылды.